Армысыздар, ұлттық арна көрермендері. Эфирде Дауа Теремханасы. Ах босаған аттаған әрбір келіншек бесік тербетіп, бала сүйгенді армандайды. Алайда осы арманға жете алмай жүрген қаншама отбасы бар. Бүгінгі заманауи медицина осындай отбасыларға көмек көрсетуге дайын. Бүгінде осындай орталықтардың бірі Тамара Мұфтақызы Жүсіпәлиеваның жетекшілігімен ашылған репродуктивті медицина орталығына 20 жыл толып отыр. Экстракорпоралды әдіспен бала сүйу, құтыдан басталатын өмір. Жұбайлар бұл бағдарламаға қалай дайындалуы керек? Сүк тастатуды тоқтатуға бола ма? Мемлекеттік портал арқылы ерлі зайыптыларға квот алу мүмкін бе? Осы және өзге де сұрақтардың жауабы бүгінгі Дауа бағдарламасында. Эфирде Дауа Теремханасы, бүгінгі біздің бағдарламамыз репродуктивті медицина орталығының 20 жылдығына арналып отыр. Енді осы орталықтың арқасында дүниеге келген сәбилерді ортаға шақырайық. Келе қойыңыздар, келіңдер, келіңдер, келіңдер. Төрге шығыңыздар, ортаға шығыңыздар, кәне балақайлар. Осы орталықтың арқасында дүниеге келген... Құрметті көрермендер, бұл балалардың бәрі осы 20 жылдың ішінде атқарған репродуктолог, эмбриолог дәрігерлердің арқасында дүниеге келіп отырған балалар. Енді осы балалардың және ата-аналары да бізбен бірге қазір бір анаға сөз берсек. Өзіңізді таныстырып өтсеңіз. Менің есімім Асел. Қанша жыл бала сүйе алмадыңыз? 4-5 жылдың көлемінде. Содан кейін мен репродуктивтік орталығына хабарластым. Ол жақта маған бәрін түсіндіріп айтты. Бірінші анализдерді тапсырдық, содан кейін эко программасы болды. Қазір міне үшемнің анасымын, бақытты анасымын. Енді бүгін осы орталықтардың үлкен мерей тойы болып жатыр. Қандай тілек айтар едіңіз? Осы орталықтың жетекшісі Тамара Мұфтақызына өте үлкен алғысымды айтамын. Бұл өте үлкен жұмыс, арқашанда осылай бізге көмекші болып, жүре беруіңізге тілектеспіз. Сізге де көп рахмет, балаларыңыз ауырмай үлкен болып ер жетсін. Құрметті көрермендер, енді осы кішкентай бүлдіршіндердің дүниеге келуіне үлкен себепкер болған мамандар бүгін біздің телемханамызға келіп отыр. Алғашқы қонақты қарсы алайық. Осы репродуктивті медицина орталығының құрылуына әу бастан атсалысқан ардагер, дәрігер, жоғарғы санатты репродуктолог, медицина ғылымдарының кандидаты Вадим Евгеньевич Полунис келіп отыр. Қарсы алыңыздар. Вадим Евгеньевич, біздің телемханамызға қош келдіңіз, мерекелеріңіз құтты болсын. Вадим Евгеньевич, енді алғашқы сұрақ өзіңізге. Жалпы осы Қазақстанда осындай орталық қашан және қалай құрылды? Впервые об ЭКО мир узнал в 1978 году. Когда благодаря усилиям экстракорпоральды әдіспен жатырдан ұрықтандыру туралы ғылыми жаңалық 1977 жылдан бастап белгілі болды. Степті мен Эдвард Сейсінде екі білікті ғалым репродуктология ғылымының негізін қалады. ЭКО арқылы дүниеге келген алғашқы баланың есімі Луиза Браун. Бүкіл әлем бойынша мұндай технологияны жүзеге асыру барысында қаншама дәрігерлер, биологтар, ғалымдар еңбек етті. Біздің елімізде 1995 жылдың 5 қазанынан бастап алғашқы репродуктивті орталық жұмыс істей бастады. Тамара Жүсіпәлиеваның басқаруымен алғашқы эко орталық дүниеге келді. Әрине, бұл сала бойынша біздің тәжірибеміз аздау болды. Бүгінде ол күндерді сағынышпен еске аламыз. Қазір ойланып қарасақ, ол расымен батыл қадам екен. Құлшыныс пен зор ынтаның арқасында ғана дүниеге келген орталық болды. Санаулы айлардан кейін бұл бағдарламаны аяққа тұрғыздық. Бір жылдан кейін, яғни 1996 жылы, осы бағдарлама бойынша алғашқы сәби дүниеге келді. Әрине, ол кездің өзінің қиыншылықтары болды. Мойнымызға өте жауапты істі артып алдық. Орталықта заманауи технология тапшы. Білім қорымызда бай болған жоқ.
тәуекелге бел будық та бұл саланы жоғары жылдамдықпен меңгердік. 20 жылдық уақытты еске ала отырып, мен толығымен айталамын. Біз өте үлкен қадам жасадық. Поэтому мы старались пройти быстро экстерном, как экстернатом, что ли, это обучение, и принять тех пациентов, которые в этом лечении нуждались. Қоғам қалай қабылдады осы қолдан рухтандыруды? Что было важно? Эко-орталық пайда болған кездегі мақсатымыз қаншама бедеу жандарға бала сүйу бақытын сыйлау еді. Ол адам денсаулығына ешқандай кері әсері жоқ. Бұл адам құндылықтарына, өмір сүру салтына, денінің саулығына зияны жоқ әдіс. Ашылғаннан кейін біз тірнектеп жүріп, қажетті медициналық құрал жабдықтар жинай бастадық. Қолымызға түскен қаражаттың барлығын орталықты соңғы технологиямен жабдықтауға жұмсадық. Еткен еңбегімізге орай нәтижеде арта берді. Әрине, эко-орталық пайда болған кезде күмәнмен қарайтындар да кездесті. Көп адам сенбеді, тіпті менің достарым да мұндай әдіспен сәбидің дүниеге келетіндігіне сенімсіздікпен қарады. Бірақ біз өзіміздің дегенімізге жетпей қоймадық. Жұмысымызға деген құлшыныс, жоғары нәтижеге қол жеткізу жолындағы тынымсыз еңбек пен күрестің арқасында осындай қуат орталық өз жұмысын жүргізе берді. Бүгінде ол орталық Қазақстандағы ғана емес, Орта Азиядағы үздіктердің бірі болып, репродуктивті медицина институтына айналды. Являемся лидерами в Казахстане по лечению всех форм бесплодия. Рахмет, дұрыс айтады, құрметті көрермендер. Қазіргі таңда репродуктивті медицина орталығы Қазақстанда ғана емес, Орталық Азия тәуелсіз мемлекеттер достығының ішіндегі ең ірі, ең үлкен орталық деп айтсақ қателеспейміз. Оған куә міне ортамызда жүгіріп жүрген кішкентай балалар. Қазір тілшілеріміз дайындаған шолуға назар аударыңыздар. Табиғи жолмен ұрпақ өрбіту мүмкіндігі адам ағзасының физиологиялық жағдайына, неден саулығына байланысты барлығында бірдей бола бермейді. Жетілген ағзаның табиғи жолмен ұрықтануға қабілетсіздігі бедеулік деп аталады. Бүгінде дәрігер репродуктологтардың көмегімен көптеген ерлі-зайыптылар бала сүйіп, отбасылық қуанышқа кенеліп жатыр. Экстракорпоральды ұрықтандырудың бірнеше әдістерімен жолдары бар. Олар шәуеттің жасанды инсеминациясы, экстракорпоральды ұрықтандыру, аталық ұрықтың интрацитоплазмалық инъекциясы. Жасанды ұрықтандыру әдісі 20-шы ғасырдың екінші жартысынан бастап дами бастады. Кеңес одағы кезінде осындай жолмен алғашқы бала 1986 жылы дүниеге келсе, біздің елімізде құтыда пайда болған бала 1996 жылы дүние есігін ашты. Қазіргі таңда осындай жолмен әлем бойынша жылына 2 миллионнан астам сәби туылады екен. Статистикаға сүйенсек, еліміздегі әрбір 5-ші отбасы перзентке зәру. Осындай отбасыларға сәби күлкісін сыйлауға қауқарлы Қазақстандағы медицинаның репродуктология саласына биыл 20 жыл. Эфирде Дават телеарнасы, хабарыңызды одан ары қарай жалғастырамыз. Келесі сұрақ тағы да Вадим Евгеньевич өзіңізге. Жалпы 20 жылда қанша орталықтар Қазақстанда бар? На сегодняшний день 15% всех. Бүгінде еліміз бойынша бедеулікке шалдыққандардың 15% экоға зәру. Бұл сұраныстың барлығын қанағаттандыра алмаймыз. Бірақ қазір бізде елімізде 14 орталық осы технологиямен айналысады. Және үшеуінің жақында ашылуы болады. Бірақ бұл дегенмен жеткіліксіз. Мы открыли 14 центров, но это на сегодняшний день не очень достаточно. Жалпы бүгінгі таңда қанша бала туылды осындай әдіспенен? Сегодня мы подводим итоги 20-летней работы. Мы можем с гордостью 20 жылдық жұмысымызды қорытындылай келе, біз бұл санды мақтанышпен айталамыз. 10 мың бала. Қазақстандағы барлық репродуктивті медицинамен айналысатын орталықтардың арқасында біздің елімізде осындай әдіспен 10 мың бала дүниеге келді. Бұл біздің еліміз үшін еткен еңбегіміздің аз ғана бөлігі деп ойлаймын. Қазақстандағы демографиялық ахуалды жақсартуға біз репродуктологтар әлде аянып қалмаймыз. Десятки тысяч таких счастливых семейных пар, чтобы мы с гордостью уже говорили о десятках тысяч рожденных детей.
құрметті көрермендер, 10 мыңшы бала бил дүниеге келген естіп отырсыздар. Яғни 10 мың отбасы бақытқа, шаттыққа кенелді деген сөз осы орталықтардың, осындай мамандардың арқасында. Рахмет, қазір мен ортаға репродуктивті медицина орталығының тағы да бір маманы, жоғарғы санатты репродуктолог дәрігер, бұл кісінің қолынан қаншама аналар бала сүйіп кеткен сол маманды қазір ортаға шақырайық. Тайбағарова Жанар Борисқызы, қарсы алыңыздар. Жанар Борисқызы, қош келдіңіз бүгін біздің телемханамызға. Жалпы осы жұмыстың қызығы мен шыжығын айтып өтсеңіз. Бұрын тек қана перзентханада жұмыс істеймін. Енді осы 8 жыл бойы осы қызық нәрсемен айналыстық. Ата-аналарға бақыт сыйлап, жаңа өмір сыйлап, бақытты болуға, қатынысымыз бар болуға өте қуаныштымыз. Не себептен осы әйелдер бала көтер алмайды? 20 жастағы, 18 жастағы, 25 жастағы, өте жас кейде келіншектер келіп жатады, тұрмысқа шыққан, бірақ бірнеше жыл бала сүйе алмайды. Осыған не себеп болуы мүмкін? Иә, әрине, бедеуліктің көп себебі болуы мүмкін. Еркектер де болуы, әйелдерден де болуы мүмкін. Көбісіне әйелдердің түтікшісінің өтпейтін кездерде олар көтере алмай қалуы мүмкін. Одан кейін эндометриозбен ауырған әйелдер, жатыр миомасымен, сондай қиын жағдай болуы мүмкін. Эндокринологиялық патологиясы бар әйелдердің, және туылған кезінен жатырдың өзінің аномалиясы болғанда, немесе түсік болғаннан кейін жатырдың ішіндегі проблема болып қалуы мүмкін. Сол себебі, әрине, жас әйелдерге денсаулығын сақтау керек деп айтамыз. Иә. Және мен енді маман ретінде қоса кетейін, бұл жерде жас қыздар, оқушы қыздар, иә, қандай да бір өзгеріс байқалса, етек ірінен өзгерістер байқалса, олар міндетті түрде балалардың гинекологына қаралып, осындай болашақта үлкен мәселеге айналмас үшін алдын алу керек. Жанар Борисқызы, енді өзіңізді ортаға шақырсам, қазір біздің көрермендерге, бізді қарап отырған телекөрермендерге табиғи жолмен бала қалай болады, ортаға жүріп, соны көрсетіп берсеңіз. Міне өздеріңіз көріп отырсыздар, қазір осыны жатыр, жатырдың екі түтікшесі, осыны қазір бізге Жанар Борисқызы түсіндіріп берсе. Әр әйелдің айына бір рет еткірдің арасынан жасуша шығады. Овуляция болған кезде аталық жасуша жатыр мойынмен кіріп, түтіншік өтіп, әйелдің жасушаменен кездеседі. Бір-біріне кездескенде ол түтіншіктің ішінде болады. Оплодотворение болған күннен арғарай аналық безі бөлініп жатырдың ішіне түседі. Сол жерде бетіктеліп, арғарай жүктілік бастау деген сөз дейміз. Оның уақыты 3-4 күн арасы. Егер әйел жүкті болса, еткірі келмей қалады. Жанар Борисқызы дұрыс айтып өтті. Әр әйелде жаңа овуляция деп айтып жатсыз ғой. Енді овуляция дегенді былай қарапайым тілмен айтатын болса, аналық бездің пісіп, жетіліп, сыртқа шығуы, сол уақытта аталық клеткамен бірігіп, сол пісіп, жетіліп, жарылып шыққанда бірігіп, түтікше арқылы бала болады. Былайша айтқанда, одан кейін барып түсіп, жатырға барып бекітіледі. Осы жерден айта кетейік, жатырдан тыс жүкті болып қалып жатады, кейбір келіншектеріміз бір жақ түтікшесінен айырылып жатады, екінші жақ түтікшесінен айырылып жатады. Енді соны айта өтсеңіз. Егер ұрықталған клеткамыз түтіншіктің ішінде қалып қойса, ол әрі қарай түтіншіктің ішінде бөлініп, жатырдың ішіне түспейді. Бала осы түтікшеде әрі қарай өрбей береді, өсе береді. Түтік қой бұл созылмайды. Бала өскісі келеді, өседі-өседі та, содан кейін түтікше жарылып, қан кетіп, келіншектердің көбі солай операцияға түсіп жататыны содан. Кей кезде түтікшесін алып тастап жатады, сіздің алдыңызға ондай пациенттер көп келеді. Кейде түтікшелерін қалдырған жағдайда ол түтікше қайтып өзінің қызметін атқара алмайды, онда түтікше бір жолата істемейді. Рахмет сізге, Жанар Борисқызы, қазір хабарымызды одан әрі қарай жалғастырамыз, сұрағымызды әрі қарай отырып жалғастыра берейік. Рахмет. Рахмет сіздерге.
Жанар Борисовна, келесі сұрақ осы, жалпы сіздің алдыңызға келген пациенттер қандай сатылардан өтеді? Бірден ЭКО тағайындайсыздар ма, жаңа қолдан ұрықтандыру, әлде басқа да жолдар бар ма? Әрине, біз асықпай, ең бірінші де тексереміз, екі жақтан еркекті де, әйелді де, ең бірінші түтіншік өтеді ма, өтпейді ма жағдайын көреміз. Екінші жағдайы, ұрықтың мөлшелерін дұрыс па, шығымсыз ба, оны да тексереміз. Овуляция бар мекен әйелдерде, ол туралы гормон тексереміз, овуляцияны тексереміз. Басқа жағдаймен көруге болады. Жас әйел болса, асықпай операцияға жіберуіміз мүмкіншілік бар. Немесе тексеріп, қолмен ұрықтандыру дейді, инсеминацияны дейді. Егер екі түншік өтсе, ұрықтан мөлшері кішкене төмендеу болса, инсеминацияны дайындаламыз. Егер әйелдің жасы 35-тен асса, сол кездерде асығамыз кішкене. Әйелдерге бұзақ созып, жүктілікті күтетін уақыты жоқ. Дұрыс айтасыз, осы жерде мен енді маман ретінде қосыла кетейін. Кейбір әйелдер оны 43 жаста да, 45 жаста да келіп жатады. Осындай қолдан ұрықтандырмаған жасап беріңіздер деп, бірақ кейде өкінішке орай ондай әйелдердің барлығы бұл әдіспен жасалынбай жатады. Сондықтан да Жанар Борисқызы айтып өтті ғой, 35-тен асқан әйелдерге осы әдістің нәтижесі де төмендей береді. 35-ке дейін неғұрлым әйел жас болса, бұл қолдан ұрықтандырудың нәтижесі де соғұрлым жоғары болады. Құрметті келіншектер, егер де бізді тыңдап отырсаңыздар, осындай жүкті бола алмай жүрсеңіздер, 3 жылда 4 жылдан, кейбіреу 10 жыл, 15 жылдан жүрі, дәрине онда осы әдіспен толығырақ тексеру үшін осындай мамандардың алдына міндетті түрде келулеріңіз керек. Жанна Борисқызы, енді жалпы және табиғи жолмен түсіндіріп өттік қой. Енді осыны сіздердің орталықта қалай жасалады екен, соны бізге көрсетіп өтсеңіз. ЭКО стимуляциядан басталады. Әйелдің етікір басталған күннен әр күні ол гормон қабылдап, ол клетканы өсіреміз функция күні. Қынап арқылы сол клетка, аналық клеткасын алып, аналық клетканың мөлшелері тура жасқа байланысты болуы мүмкін. 30 клетканы алу мүмкіншілік бар. Әр әйелдің ол өзінің денсаулығына байланысты. Жас үлкен әйелдерден көп аналық ұрығын ала алмаймыз. Сол үшін айтамыз, асығыңыз. ЭКО көрсеткеніміз аналық жасушаға, аталық жасушаны қосатын кездері. Кішкентай ыдысқа бір-біріне қосады, еркектің ұрығын дайындайды. Центрифугаменен ең қатты жүгіретін жасушанын қосады әйелдің клеткасына. Яғни мынау көрсетіп тұрғаныңыз аналық клеткаға еркектің және ұрығының қосылып жатқаны, иә? Екінші күні тексерілді, қосылды ма екі жасуша, ұрықталған жасуша ары қарай бөлінетін зиготаны дейді. Күтеміз 3-4-5 күн арасында ол клеткамыз бөліне береді. Бөлінген кезде жатырдың ішіне қайтадан орналастырамыз. Екі апта күтіп, әйелдерді жасап, белгілі болады жүктілік. Болды ма, болған жоқ па? Жанар Борисқызы, сізге көп рахмет. Құрметті көрермендер, жалпы бұл орталықта қазір кезде лабораториялары үлкен жетістіктерге жетіп отыр десек те болады. Орта Азияның ішіндегі ең ірі орталық болғандықтан, бұл осы орталықта ғана бір әдіс жасалынады. Ол ұрықты жатырдың ішіне салмай, оның генетикасын тексеру дейді, PGD дейді, не болмаса ол әдісті. Қазір сол әдіс туралы бізге эмбриолог дәрігер айтып берсе. Қарсы алыңыздар, Дана Нұрланқызы. Сәлеметсіз, Дана Нұрланқызы. Және мен сізді шақырарда бір осы айтып өттім. Осы орталықтың бір ерекшелігі PGD деген әдіс жасайды деп. Осы әдіс туралы айтып өтсеңіз. PGD дегеніміз ол предимплантациондық генетикалық тәсіл болып табылады. Ең бірінші жатырдан тыс ұрықтану жасалынады. Содан кейін 3-5 күннің арасында эмбрионды өсіріп, жатырға салмайдан бұрын жаңағы тәсілді, генетикалық әдісті жасап, эмбрионда қайда бір ауытқулар бар ма, жоқ па, соны тексеріп, содан кейін ғана сау эмбриондарды ғана салады. Қандай аурулардың алдын алуға болады осы әдіс арқылы? Неше хромосомаға тексересіздер? Өте жақсы тәсіл болып табылады. Себебі біздің қазір клиникада 9 хромосомаға тексереді. Бұл әдістің ерекшелігі, әйел жүкті болмай тұрып,
рухты тексереді да, содан кейін ғана барып, бұрын жатырға енгізеді. Ол тәсілсіз әйел жүкті болып қалса, ол жүкті болғаннан кейін, хромосомалық ауытқулар болса, ол жүктілікті міндетті түрде үзу керек болады. Бұл өте әйелге, ата-анасына өте психологиялық травма болып табылады. Сол ең біріншіден әйелге дені сау рухты жатырына енгізеді. Дана Нұрланқызы, сіздердің орталықтарыңызда өсу үшін эмбрион қандай жағдайлар жасайсыздар? Қысқаша тоқталып өтіңізші жұмысыңызға. Біз міндетті түрде репродуктолог мамандармен тікелей байланыста боламыз. Олар бізсіз жұмыс істей алмайды, біз ол кісілерсіз жұмыс істей алмаймыз. Біздің зертханада жағдай ерекше. Ол біріншіден зертханаға әрбір адам кіре алмайды. Біз тек саусақтың белгісімен немесе көз қарашығының түсірілуімен ғана ол жерге белгілі санаулы адамдар ғана кіреді. Екіншіден зертханада таза ауа болу керек. Ол үшін арнайы вентиляционный жүйелер құралған. Үшіншіден біздің инкубаторлар жақсы жұмыс істеу керек. Ол жерде газдың мөлшері, температура, pH мөлшері тұрақты түрде тұру керек. Себебі ұрық даму үшін біз инкубаторларда жатырдың ішіндегі жағдайды қайталауымыз керек. Ұрық жақсы даму үшін. Солай арқылы қоректі орталардың ішінде арнайы өсіріп, әр күн сайын қоректі ортаны ауыстырып, 5 күнге дейін өсіреміз. Қазір кезде эко орталығына тек қана мүлдем бала көтер алмай жүрген отбасы ғана емес, 3-4-5-10 түсік тастаған әйелдер жиі келіп жатады. Сондай отбасыға, сондай келіншекке қандай көмектер аласыздар? Әрине, ең бірінші тексеретеміз. Әйелді де, еркекті де, егер түсік 7 аптаға жетпей болса, генетикалық жағдайға көріну мүмкіндігі ең көбі. Арғара созылмалы эндометрит дейді оны. Егер ол қауіпті жағдай болса, инфекцияға тексереміз, жатырдың үшін тексереміз, жатырдың ішіндегі синехи, спайка, әртүрлі созылмалы эндометрит көрінсе, әрине оны дұрыстатып, арғарай әйелді дайындаймыз жүктілікке. Рахмет. Ерлер бедеулігін емдеп, сол кісілерге бақыт сыйлап жүрген маман келіп отыр. Сол кісіні ортаға шақырайық. Андролог, жоғарғы санатты Роман Владимирович Безрук келіп отыр. Қарсы алайық. Қош келдіңіз. Роман Владимирович, қазіргі кезде Қазақстанда ерлердің бедеулігі қаншалықты жиі кездеседі? Мужское бесплодие сейчас достигает 50-40% в общей структуре бесплодия пары, то есть в половине случаев причиной является мужской фактор. Причина бедеуліктің 40-50% ер азаматтарға тиесілі. Ерлер арасындағы бедеуліктің себептерде өте көп және әртүрлі. Ең бірінші орында варикоцеле, ұмай мағындағы қан айналымының бұзылысы болса, екінші орында қабыну аурулары, аталық без жұмыртқаларының әртүрлі қабынулары. Үшінші орынға аутоиммунды процесс, яғни иммундық жүйе ағзаның өзіне кері әсер етіп, аталық жасушаларының бөлінуіне кедергі жасайды. Эндокриндік тұқымқуалаушылықта себептер бар. Бұл себептердің емі де әртүрлі болады. Яғни бұл варикоцелле болса оперативті ем, егер ол қабыну болса, біз қабыну процесінен дейміз. Міндетті түрде тыңғылықта тексеруден өткіземіз. Одан кейін міндетті түрде генетикалық тексеру жүргіземіз. Выявление генетических причин на первом этапе обследования сейчас это обязательное условие в современных клиниках, потому что без кариотипа мы не имеем права начинать какие-либо методы лечения. Рахмет. Құрметті көрермендер, репродуктивті медицина институтының орталығында осы ерлердің бедеулігінің ауыр түрін емдейді. Оның ол әдістің аты микротеза деп аталады. Роман Владимирович, жалпы микротеза дегеніміз не? Және қаншалықты ол біздің ерлерімізге көмек беріп жатыр? Позволю себе более подробно остановиться на азооспермии, которые бывают
обструктивные и необструктивные формы. Азоспермия туралы айтайын, ол обструктивты және обструктивты емес болып екіге бөлінеді. Обструктивты түрі дегеніміз аталық без жасушаларының шығуының бұзылысы, яғни аталық без жасушаларының бөлінуі қалыпты да, бірақ қандайда бір себептердің кесірінен сыртқа шыға алмауы. Бұны емдеу біз үшін жеңіл, себебі эко бағдарламасын орындау үшін функциялау әдісімен аталық без жасушаларын алуға мүмкіндік бар. Ерлер бедеулігінің ең ауыр түрі обструктивті емес азоспермия болып табылады. Яғни ол аталық жасушаның бөлінуі бұзылған жағдай. Бұл кезде толығымен аталық без жасушалар бөлінбеуі мүмкін, не бөліну ошағы тым аз болуы мүмкін. Бір жарым жыл бұрын біздің клиникада оперативті микроскоп жұмыс істей бастады. Қазіргі таңда обструктивті емес азоспермия кезінде біз микрохирургиялық биопсия жасай аламыз. Яғни микроскоптың көмегімен аталық без жұмыртқаларынан белсенді ошақтарды іздейміз. Бұндай әдіс арқылы аталмыш диагнозбен келгендердің 45%-нан астамына әке болу қуанышын сыйлай аламыз. Аталық жасушаны тапқан жағдайда эко жасаймыз, не қатырып қоюға мүмкіндік бар. Микрохирургиялық әдіс арқылы варикоцеллинді емдеуге болады. Және бұл әдіс еліміз бойынша тек бізде ғана бар. Начали это в прошлом году делать первые в Казахстане и пока делаем это единственное. Рахмет. Келесі сұрақ Вадим Евгеньевич өзіңізге. Жалпы қазір Қазақстанда қанша жылдан бері тегін эко жасауға мүмкіншілік болып жатыр. Осы жөнінде айтып өтсеңіз, қысқаша айтқанда жалпы квота жөнінде қандай елдер оны ала алады, қаншалықты біздер оған көмектесе аламыз? Не секрет, что программа эко – это очень дорогостоящая программа. Эко өте қымбат бағдарлама екені баршаға мәлім. Сондықтан көптеген жандар мемлекеттің көмегіне мұқтаж. Себебі бала сүйу мүмкіндігін сыйлайтын бұл программаға қажет соманы жинау өте қиын. 2011 жылы мемлекет өз қаржыландыруымен 56 ерлі зайыптыларға эко бағдарламасына квота сыйлады. Жылдан жылға мемлекеттің қолдауы ұлғайып келе жатқандығын атап өту керек. Мәселен, биылғы жылы эко бағдарламасына 750 квота бөлінсе, біздің репродуктивті медицина институтына оның 285-і тиесілі. Квота арқылы эко жасату өте тиімді. Биылғы жылдың 9 айын қорытындылағанда, квота бойынша экоға келіп, сәби сүйгендердің қатары 53.2%. Өте жақсы көрсеттік. Жасанды рухтану арқылы дүниеге келген балалардың денсаулығы басқалардан нәзіктеу болып келеді деген ұғым қаншалықты рас? Жатырдан тыс рухтанудан кейін пайда болған балалар, кәдімгі табиғи жолмен пайда болған балалардан еш айырмашылығы жоқ. Оны міне біздің балаларға қарап айтсаңыздар да болады. Бұлар мүлдем ерекшеленбейді, өте ақылды, өте әдемі балалар болып туылады. Дұрыс айтасыздар. Бұл балалардың табиғи жолмен туылған балалардан ешқандай айырмашылығы жоқ, иә? Құрметті көрермендер, және біздің ортамызда осы әдіспен дүниеге келген Тәжікстаннан, сонау Тәжікстаннан осы орталықтың 20 жылын құттықтау үшін және өзінің дәрігерін құттықтау үшін ортаға келіп отыр. Соны ортаға шақырайық. Келе ғой. Меня зовут Бахтияр. Менің атым Бахтияр. Тәжікстан елінен Душанбе қаласынан келдім. Эко орталықты және дәрігер Вадим Евгеньевичті мерейтойларыңызбен құттықтаймын. Сіздердің арқаларыңызда мен дүниеге келдім. Я родился на свет. Көп рахмет. Жарайсың. Енді осы жерде келген ата-ананың тілегін тыңдап жүрейік. Репродуктивтік институтының біздің алғысым айтар шексіз. Бұл институттың мен дәрігерлеріне денсаулық тілеймін. Ары қарай жұмыстарыңыз өрлей берсін. Бүгінгі мен хабарды осы балалардың әні мен аяқтағым келіп тұр. Мен Жанар апайға рахмет айттым.
прожитым дням, не бросишься вслед, не повернешься вспять. Смотрит в окно мне взрослый рассвет, ну говорю опять. Мама, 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 ласковых рук тепло. Мама, скажешь мама, и на душе светло. Пусть много лет прошло, мне до сих пор светло. Мне, құрметті көрермендер, бүгінгі келген мамандарды төл мерекесімен құттықтаймын тағы да. Және осындай бөбектерін ортасында тұрып, әр үйдің шаңырағынан баланың күлкісі кетпесінде бүгінгі хабарды аяқтаймын. Салауатты өмірді бірге құрайық.